Мына бир маселени көп алды козгадым. Так айта салайын, билим саласын айта салайын. Мына Торғайдың даласында билим берген Ыбырай мектеп салып алып, байлардын берген акчасы менен башкалардын берген акчасына мектеп салган. Бизкинде эмес го арин энди. Сол заманга лайыктуу мектеп салган. Сүйдө балдарды окуткан кезде жасы нешеде болгон Ыбырайдын? 20 жасында балдар окуткан, какнамай жатып, көзүнө үй салмай жатып. Сонда 20 жасында Ыбырай казактын баласын окутууга киришкенде айткан экен, мен казактын балдарын окутууга киришкенде аш каскырдын койго чапкандай кирсин деген сөз бар. 20 жасында. Ал эми сонун шакирттери кимдер экен билесиздер ме? Ашейин бир кичкентай мектеп, центральный отопление жок, бизгинде свет, компьютер жок. Сол мектепте окуп чыккан балдардын ким экен билесиздер ме? Алихан, Миржакып, Мағжан, Ахмет, танисыздар ма ошо жигиттерди? Бир мугалимнин жасаган эңбеги менен бүкүл Казакстандын территориясын белгилейбиз, чекарасын. Тәуелсиздик курамыз деп чыккан Алихандар окуган сонун колунда. Бар ма газ Алихандар? Ыбырайлар бар ма газ? Мектебибиз начар болуп атпайбы? Неге чыкпай атат Ыбырай менен Абайлар? Сүйтсек, азыр Ыбырай менен Абайлардын чыкпай жатканына ким кинали экен? Ким кинали? Рахат айтып бирөө жибересек да, ким деп? Кимди айтасызсак болот? Аны. Мугалимдер болот. Мен де биринчи мен мугалимдерден көрдүм. Мен де мен зерттеп атам осуну. Мен де мугалимден көрдүм. Сүйтсөм мугалимден эмес экен кинә. Атана. Атана экен. Атана баласын мугалимдик окууга жиберип аткан кезде эмне деп айтады? Алдына кандай максат коюп берет? Балам, ана мугалимди окуп ал, ауылда турганда өлмөйсүң аштан. Айтып бир бала күнүн көрүп кетесиң. Сол мугалимди окуп ал деп берет экен го байкусту. Анау сосын күн көрүү үчүн окуйт экен го. Сосын жумуш деп атканда жумуштан чыгып кетпейтин же айтор жолдор издеп жүрөт экен да ал. Ал Ыбырай сыяктуу алдына максат коюп бергенде го атанасы. Балам, сен мугалимдикти окууну таңдап турсуң. Элдин, калктын баласы, калктын баласы 11 жыл билим алуу аманатын ким мойнуна аркалайын деп тур? Мугалим мойнуна аркалайын деп тур. Сен мугалимсиң болашак. Элдин баласынын билимин энди журттун мектеп бүтүргөн 11-чи класс бүтүргөн баласы дурус окумай жатса, кайтадан 11-чи мектепке бересиздерби? Кайтадан бересиздерби? Сону кайтадан берилмеу үчүн, убакыты дурус болуу үчүн ана аманатка кыянат кылмай, сен окуткан кезде эртең элге кызмет кылатын балдар чыгаруу керексиң го сен. Деп барып ана окууга түшүргөн кезде азыр Ыбырайдын канчабы, Абайдын канчабы өмүр сүрүп жатат дейт да. Катынына сөзүмүз өтпөй жатыр го азыр. Катынга сөзүмүз өтпөй жатыр го. Чындап келгенде мен 100% деп аткан жокмун. 60-70% десем өтүрк ба, рас ба? Көп айттым ба, аз айттым ба? Аз, аз айттыңыз. Агайындар, эсимизди жыйнайык. Бирөө өлүп калса, өлдү болду эмес. Пайгамбар сөзсө айтат, ана кабирдин тынч турган сиздерди алдап коймасын дейт. Тып тынч турган сиздерди алдап коймасын. Бул кабирдин бирөөлөргө кийбирине дейт, жаннаттын багы дейт, а кийбирине тозактын бир чоңкуру деп айтып кеткен пайгамбар. Сол бир келген өмүрдө дурус өмүр сүр. Дарыгерликке окутууга жиберип атырма? Айналайын балам, сен дарыгерликти мойнуңа алып турсуң. Эртең алдыңа денсаулык адам келмейт. Алдыңа жаны кыйналган адам келет. Жылы сөйлө. Аны шын ниетиң менен эмде, шын ниетиң менен кирис Кудайдан жардам сурап отуруп. Рахметин ал балам, ризыгын Кудай өзү берет. Деп айтып барып окууга жиберип аткан ата-ана бар ма? Бир дарыгерлер шыны менен кызмет кылып атыр. Рахмет, атасына рахмет. А кээ бирөө акча бермесе карамайт. Мемлекеттен айлык ала отуруп, акча бермесе карамайтын дарыгерлер бар ма, жок па? Бар, бар. Бар го ондойлор. А шыны менен ана мемлекеттен айлык алмаса да, баарын менен жүгүрүп жүрүп, кызмет кылып карайтын канча дарыгерлерибиз бар, атасына рахмет. Мен мына Николаевке де сондай өмүрүн өткүзүп, дарыгер болгон апайга ауыл жыйналып каржылыкка жиберди. Кеше келди сол апайыбыз. Онун баласы айтат, мага кабарлашып жатыр да, ага качан барса анамды салып жиберейин деп, баласы өзү дайындалып жүргөн го. Сүйсө ауылдын адамдары айтты, мына ауылга эңбек кылган бир кишини жиберейик да деген кезде баарынын аузуна ана апай эске түшкөн го. Түндүн ортосунда 90га келген адамдын системасын куюп, түндүн ортосунда кыйналып аткан адамга барып караган го. Мен алтыда жумушум бүттү демеген го ал. Мына атасына рахмет. Сондуктан казыркы жаштардын дурус эмес багытта жүргөндөрү болатын болсо, ата ана кинали. Ата ана биз кинаалыбыз, биз. Биз дегенди үйрөнүүбүз керекпиз. Мен кинаалымын дегенди үйрөнүүбүз керек. Биз түгүлү Кунанбайдын баласы Абай айткан. Бойдагы минди санасам, өзүн айтып атат. Бойдагы минди санасам, тау тасынан аз эмес. Жүрөгүмө карасам, ини дейди таз эмес дейт. Аршып алып тастайтын апандагы саз эмес.
бәрі болды өзіңнен, Құдайым саған наз емес деп, абай өзін кінәлап кеткен. Халыққа дұрыс насихат айта алмадығау, жеткізе алмадығау, түсіндіре алмадығау, оқыта алмадығау деп өзін кінәлап кеткен. Бізде Құдайға шүкір, мен кінәлі емес пе деп. Кінәлілер о, жұран яқта. Нұрболат деген имам бар Ақбастауда. Бәйдібек ауданында Ақбастау деген ауыл бар. Бұрын орысшасы Глинкова. Сол ауылдың имамы Нұрболат деген имам. Бір сол ауылда бір бай кісі Құдай тамақ беріпті. Құдай тамақтан шыққаннан кейін молдеке, сіз уағыз айттыңыз, тамақ жемадыңыз, мына үйде бала шағамен жеңіз деп, бір пакетке ана мынау дәмді керек әдемі нәрселерді салып берген ғой. Сөйтіп мешітке келіп намаз оқып алдым дейді. Сөйтіп қайтып шықсам машинам алды дәу пакет тұр дейді. Анау жерде мына көшенің ана жер астында ер азаматы қайтыс болып, кішкентай балдармен қалған бір әйел бар еді. Қой сол үйге апарып берейін деп, пакетті сол үйге апарып бердім дейді. Бұл не деп сұрады? Молдеке бұл не деп сұрады дейді. Ана бүгін пәленше Құдай ас беріп еді. Сіздің үйге бержет деп айттым дейді. Сонда анау жесір әйел, о Алла, о кісілер бізді ойлайды екен ғой, Алла разы болсын. Өмір жастары ұзақ болсын. Ниет қабыл болсын деп қалды. Біз Құдай тамаққа кімді шақырамыз? Ораза ұстамайтындар шақырамыз ғой біз Құдай тамаққа. Осылар аштан өліп қалмасыншы деп шақыратын адамдар примерін біліп тұрған шығарсыздар кімді шақыратынымыз, иә? Біз жастарға айтып жатырмыз. Мен шәкірттеріме айтып жатырмын. Той істейсің ба? Бір столыңды төрден, бір столың жетінші жерге арнап қойшы. Бір столың ең болмағанда. Осыны істеп жатыр біздің жігіттеріміз. Ал не болады екен? Ал той істеп жатсыз. Бір столыңды жетінші жерге арнадыңыз. Не болады десеңіз, Алланың рахмы түседі ана жерге. Алланың рахмы түседі. Дұғалар қабыл болады ана жерде. Ал біз әлі арақтан көз ашамай жатырмыз ғой, өйткені сауатымыз жоғары ғой біздің. Ұятымыз күшті, арақ қоймасаң ұят, ана алқаш айтады ертең. Мен кімді ішіп едім, енді бүгінгі бермей жатыр бізге деп. Бірақ ұяты алқаштардың алдында ғана да, әйтсем қанша қарыз бар ғой, бермей қашып жүрген. Ұяты болса беріп құтылмай ма содан? Міне сондай сана сезімде өмір сүріп жатырмыз. Сөзімнің соңында айтарым. Сұрақ қойғым келіп жатыр. Биыл қыста қар жауды ма, жақсылап жаумады ма? Барлық ауылда сұрақ қойып жатырмын. Барлық ауыл айтып жатыр, биыл қыста қар жаумады дейді. Кім кінәлі? Кім кінәлі? Жақында көшеде трассада кетіп бара жатсам, бір апа қол көтеріп тоқтап алып кеттім. Сөйтіп менің түріме қарады да, биыл қыста қар жаумады ғой дейді, маған айтады. Мен түсінбей қалдым, мен сол қар жаудыратын мекемеде істейді деп ойладым ма? Мен білмедім, не үшін бірден сондай әңгіме айтқанды мен білмедім. Сосын мен оған бірден ол кісіге мынандай сұрақ қойдым. Қыстай Құдайдан қар сұрап бердіңіз деп, жоқ деді. Онда несіне әңгіме қыласыз деді. Енді сұрақ, намаз оқитын жігіттер, намаз оқитын ақсақалдар, қайсыңыз қыстай, я Раббына елді аман қыл, әр күні жұртымызға тыныштық бер, мына көктен нұрыңды жаудыр, халықты тойындыр, малды тойындыр деп кім сұрады? Күніге, күніге қыстай, қарды кім сұрады? Ешкім сұраған жоқ қой, немеге кімге өкпелеп тұрмыз біз? Кімге өкпелеп тұрмыз? Е, Құдай сұрасаң бермей ма Құдай? Береді ғой сұрасақ, біз сұрамай күйдіріп жатырмыз ғой біз. Оның орнына ана кімнің қанша қойы бар екен мен точно білемін ғой бірақ. Соны әсіресе үлкендер болып, әсіресе мына намазхандар, соны неге батамызға қоспасқа әр күнге? Бола ма болмай ма мысалға да? Болады ғой.